Қайырлы күн. Бүгін сіздермен оң тоқуды және теріс тоқуды көрсететін боламын. Спицимізға жіп жинап аламыз. Мен 12 жіп, спицияда 12 жіп менде. Оның екеуі кромочный. Бастаймыз. Алдымен кромочныйымыз шешіп аламыз. Кромочный тоқылмайды. Оң тоқуды бастаймыз. Артқы жағынан жіпті алу арқылы. Болмаса алдыңғы жағынан жіпті астынан алу арқылы оң тоқылады. Соңғымызды кромочныйымызды теріс тоқимыз. Осылайша бірінші қатарымыз болды. Теріс аударамыз. Енді теріс тоқуды бастаймыз. Бірінші кромочныйым шешіп аламыз. Қалғанын теріс тоқимыз. Алдыңғы жақтан спицимізді салып, жіпті алып шығарамыз. Салып, іліп алып шығамыз. Оң тоқуда жіпті астынан алсақ, теріс тоқуда үстінен. Осылайша кромочныйымызды теріс тоқимыз. Теріс тоқуымыз, екінші қатарымыз аяқталды. Енді оң тоқуға келеміз. Үшінші қатар. Кромочный шешеміз, оң тоқуымыз. Соңғы кромочный теріс тоқимыз. Осылайша осы қатарымыз да аяқталды. Енді теріс тоқуды айналдырамыз. Кромочныйым шешіп аламыз. Қалғандарын теріс тоқимыз. Спицимізді саламыз, жіпті іліп алып шығамыз. Оң тоқуымыз. Енді оң тоқимыз. Кромочный шығарамыз. Оң тоқимыз. Соңғы кромочныйымызды теріс тоқимыз. Осылайша осы қатарымызды аяқталды. Енді теріс тоқимыз. Бұл қатарымызда аяқталды. Теріс жағы, теріс беті бұл. Мына беті оң беті. Осылайша өзімізге керегімізше
тоқимыз. Көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.